9-шы тарау. Беліне таңғыш байлаған адам. Жұрттың сенің бойыңда жоқ нәрсе үшін жақсы көргенінен, бойыңда бар нәрсе үшін жек көргені артық. Андре Жид, француз жазушысы, Нобель сыйлығының лауреаты, өзінің жеке тұлғасын батыл зерттеуші. Әр жыл сайын мамырда мен рюкзагымды арқалап алып, екі ескі досыммен Юта штатының оңтүстік шығысындағы адам аяғы баспайтын Жапан далаға саяхатқа шығам. Бұл мен бұрын-соңды болған ең ғажайып және таңғаларлық жерлердің бірі. Үлкен кесек шикі ет сияқты жерден шығып тұрған алып, қырлы, қызғылт тас жоталар, ұзыншақ болып бұралған ақ, сары және күлгін құмтас мұнаралар бене бір құртқа шаш мүсіндер сияқты. Жер бетіндегі терең жырықтар, көктемгі су тасқынымен құмды дауылмен тегістелген, қабырғалары күн сәулесінің астында минут сайын түсін өзгертетін шатқалдарға кафедралдық собор сыйып кетеді. Бұл ай сияқты. Тек одан да керемет. Біз осы балама ғаламда шат-шадыман күйде көңілді қадам басып, түрлі түсті тастарды теріп, қойдастарға өрмелеп, бүгінгі күннің жануары деген атақты бүркітке ме, жыланға ма, әлде тау ешкіге беру керек пе деп дауласып келеміз. Менің достарым бұл маңайды жақсы білетіндіктен біз жабай аймақтарға тереңдеп енеміз. Онда бір-екі ғана соқпақ жол көрінеді, ал адам жоқтың қасы. Осы жерлерді аралап жүрген 16 жылда мұнда кездескен адамдарды бір қолдың саусағымен ғана санауға болады. Сондықтан түнгі лагерге орын іздеп, бізден озып кеткен досым Том бір адамды көрген айтқанда мен қатты таң қалдым және ойыма күдік кірді. Мен қазір бір түрлі жігітті кездестірдім деді. Мен оны қуып жеткенімде, оның үстінде ештеңе жоқ, белінде таңғышы мен басында орамал ғана бар, ал қолына найза ұстап алған. Ал ол осы шатқалда тұрғанына 13 жыл болғанын айтты. Ол сиқырлы айдағырға мініп жүрмеген деп мазақ еттім мен. Шын айтам, сонда ол қайда? Ол өзі құрған тозаққа тиіндердің түскен түспеген тексеруге кетті, бірақ қайтып келуі де мүмкін. Том өтірік айтып жарытпайды. Ол қала айтса да әңгіменің аяғына жету үшін көп уақыт керек. Сонда мен рюкзагымды түсірдім де, оны жүре тыңдап шатырды тіге бастадым. Бір-екі минуттан кейін балға мен қазықты ұра бергенімде, өзімнің алшақ тұрған аяғымның арасынан күнге күйген табанына қолдан жасалған сандал киген бұлшықеті бұлтылдаған, жалаң аяққа және ер адамның жұдырығында салбырап тұрған өлі тиінге көзім түсіп кетті. Бойымды түзеп, артыма бұрылып қарасам, беліне таңғыш байлаған адам тұр. Том бір нәрсені айтпай кетіпті. Бұл адам айрықша тартымды екен. Шамамен 40 жаста бұлшықеті тарамыз, жарау аттай ашаң, қап-қара боп күнге әбден тотыққан, қаштан түстес қалың шашы мен қоба сақалы пейзажбен өте жақсы үндеседі. Бейне бір осы заманның тарзанын дерсің. Буфалодан келген қасапшы немесе тағы басқа да атау берсе болады, баурап алатын осы түріне қарамастан мен үшін біршама күдікті көрінді. Ал белдемшесі өзіне құйып қойған екен. Шатқал қоянның жыртылған терісінен емес, жұмсақ итальяндық былғарыдан тігілген сияқты. Мен оны жақсылап көргім келіп тұр, осы нәрсені маған бере тұрар ма едіңіз деп айтқым келді. Оның сырт көріністің бір түрлі еді. Немене жай ғана тозған шолақ шалбар киюге болмай ма? Ол шынымен де мына киімді жейін деп отыр ма? Әйтсе де бәріміз бақытқа кенеліп, ауылдағы жәрмеңкеде жас торай көргенде оны айнала қоршап отырып алдық. Бұл жолы ешқандай дау болған жоқ. Бүгінгінің жаратылысын дәл таптық. Ол барлық сұраққа достық пейілмен асықпай, әдейі баяу сөйлеп жауап берді. Осы және басқа да бірнеше көрші шатқал сілтемдері оның үйі болып кеткен түсінді. Оның қазіргі қоғамды аса күрделі және қате деп санайтыны соншалық. Ол табиғаттың бергенмен ғана өмір сүруді, қысқа астық жинап алуды және үңгірде түнеуді жөн көретін сөз арасында жай ғана айта салды. Бұл кісінің шашын үш күртаспен тегістейтіні және көріп отырғанымыздай дамбал кимегені емес, мені таңғалдырған оны ешбір сылтау айтпағаны. Ал ол садақпен жебестеуге бірнеше аптасы кеткен, өзі өлтірген бұға терісі қазіргі төсек орын екен айтып біткенше, оны қаумалап отырған жолға арналған қымбат аяқ киім мен ультракүлгін сәуледен қорғайтын киім киген біз кенет өзімізді күлкілі сезіндік. Жарайсың жігітім деп ойладым мен алыстай берген оның жұдырығына қысқан тиінді әйелдің сөмкесі сияқты бұлғап бара жатқанын көрдім. Оны немен айналысу керек, немесе өзіне не жетіспейді, не кейбір Лос-Анджелестің қыздардың өзінің байлығын жауып тұрған беліндегі
таңғыш туралы не ойлау мүмкін деген ойлар мазаламайтыны көрініп тұрды. Ол жай ғана өзімен өзі. Дәл осы сәтте айдалада жабайы табиғаттың ортасында бақытты ғұмыр кешіп жатты да. Мен беліне таңғыш байлаған сол адам сияқты болғым келеді. Өзіңді жақсы көр. Кім болсаң да. Үшінші бөлім. Алтын арқауды қалай пайдалануға болады? Оныншы тарау. Медитация. Сіз ешқашан жалғыз немесе дәрменсіз емессіз. Жұлдыздарды басқаратын күш сізге де бақыт береді. Шри Шри Анандамурти. Үнді философы, революционер, жазушы, композитор. Медитация бір орында қимылдамай отырып, ештеңе туралы ойламау, бұл өте қарапайым болуы да таңғаларлық күрделі болуы да мүмкін. Бұл маған бір топ адамның жап жаңа көлікті, немесе жүк көлігін айнала тұрып алып, кім көлікті ұзағырақ ұстап тұрса, сол адам көлік есіне айналатын жарыстарды еске түсіреді. Жеңімпаз мақтанышпен және ұйқысы қанбаса да күлімсіреп, жаңадан ұтып алған көлігінің рулінде отырып, камераға бас бармағын көтеріп, жергілікті газеттің бірінші бетіне шығады. Тарритаун тумасы Джилл Бендер 2012 жылғы Шевроле көлігін ұтып алды. Жарыс өткен демалыс күндері Висконсин штатының Гринбей қаласында өтті. Джилл әртүрлі штаттан келген 68 қарсыласын Хоум Депо тұрағында алақанын жаңа Сильверадоның жүк салғышына 173 сағат 9 минут басып тұрып, тамаша табандылықпен жетті. Жарыс ауыр соқты. Ешқашан жеңілмейтіндей табанды көрінген адамдар да болды, бірақ мен ең жақсы ойын көрсеттім деді жеңімпаз. Медитация жағдайында қарапайымдылық та дәл осындай алдамшы да. Менен энергия көзімен байланыс орнату үшін талап етілетін осы ғана ма? Отыру және ештеңе істемеу ма? Бәрі мұнша қарапайым болуы мүмкін емес қой. Жалпы бәрі осылай екені рас. Олай емес екені де рас. Сондықтан оны медитация практикасы деп атайды. Сен аузыңды жауып, ең болмағанда 5 минут медитация жасай алатын болсаң, миың тазарып, бір жеңілдеп қаласың. Егер сен көптеген адамдар сияқты болсаң, онда сенің ойларың шамамен 2 жасар сәбилердің бөтелке үшін төбелес сияқты қызықты әрі құнды болады. Мұның бәрінің мақсаты энергия көзімен байланыс орнату және ішкі тәлімгерге диалогқа емес, құлақ тұру үшін сөзі көп сананы тыныштандыруға тырысу керек. Мен саған медитацияның ең жақсы әдісі туралы айтайын, бірақ алдымен әсте-әсте бастауға кеңес беремін. Күн сайын 5 минут медитация жасап көр, және өзіңді дайынмын деп ойласаң, уақытты біртіндеп ұлғайды. Медитация істеудің дұрыс немесе бұрыс тәсілі белгіленген уақыт мөлшері немесе қалай және қайда отыру керегі туралы ереже жоқ. Маңыздысы өміріңді айтарлықтай жақсартқың келсе, сен мұны істейсің. Бұл да суды көп ішу, спортпен тұрақты айналысу немесе басқа адамдар жайында ғайбат сөйлемеу сияқты мұның бәрін істеуге міндеттемесің. Сондықтан оның бәріне құрсыншы деп қолды бір сілтеуге деген құлшынысың өте күшті болады. Дегенмен медитация әдетке айналса, өмір өзгереді. Өйткені медитация жасағанда біз ғаламның құйынымен айналып, энергия көзімен байланысамыз. Бізді қазіргі сәтке қайтарады, біздің жиілігімізді арттырады, шексіз ақпарат пен идеяны қабылдауға мүмкіндік береді, босаңсытады, стресстен арылтады, түйсігімізбен зейін қою қабілетімізді нығайтады, ішкі дауысымызды анық естуге мүмкіндік береді. Бізді нұр мен сүйіспеншілікке бөлейді, бізді жақсы көңілге жетелейді, өзімізді жақсы көруге көмектеседі. Медитация істеу және құйынмен бірге айналу асқан әдеміліктің ауа ағымында қалқумен бірдей. Медитацияның кейбір амалдары. Негізгі медитация. Алақаныңды тізеңе не беліңе қойып, еденге немесе орындыққа малдас құрып ыңғайланып отырып ал. Арқаңды тік ұста, және бүкіл бетіңді әсіресе жағың мен маңдайыңды босаңсыт. Көзіңді жұм, немесе зейін қоюға және ұйықтамауға ыңғайлы болса, көзіңді ашып, алдыңда еденнен шамамен 60 сантиметр қашықтықтағы бір нүктеге еркін қара. Тыныс алуыңа зейін қой, ауаның денеге қалай кіріп, қалай шығатына көңіл бөл.
Саған ерекше жолмен тыныс алудың қажет жоқ. Тек тыныс алуға назар аудар. Басыңа келген ойды ысырып таста, және қайтадан тыныс алуға зейін қой. Санаңды мүмкіндігінше таза, және бос ұстауға тырыс. Егер интуицияның нышаны пайда болса, оған құлақ ас. Бітті. Тапсырма орындалды. Нұсқаулар мен кеңестер. Бірінші, таймер қой. 30 секунд сайын қанша уақыт отырғаныңды білгін келіп отыратынын айтпағанда, онсыз да көңіліңді бөлетін көптеген ой келеді. Екінші, балауыз жағып соған зейініңді сал. Кейде назар аударатын нүктенің болуы зейін қоюға және аймаққа кіруге көмектеседі. Медитация істеген кезде қарсы алдыңа еденге балауыз жағып қой, яғни свечи жағып қой. Оған қарап отырып саған көмектесетінін немесе көмектеспейтінін тексер. Үшінші, көктен түсіп, төбеңнен ену арқылы бүкіл денеңнен өткен және толық шеңбер болу үшін көкке қайта оралған жарқын сәулені елестетші. Маған кейде тыныс алудан гөрі сәулеге зейін қой оңайырақты. Оның үстіне бұл маған қуат береді және энергия көзімен әлде қайда тереңірек байланысты сезінуге мүмкіндік береді. Төртінші, кейбір мантраны қолдан. Кейде басымдағы ойларымтың белсенді өп кетсе, мен оларды қорқыту үшін мантра қолданым. Кейбір сөзді, немесе сөз тіркесін ойша қайталайым. Мысалы, махаббат, махаббат, махаббат. Немесе, алғыс білдірем, алғыс білдірем. Немесе, я өтінем, немесе, ом мантрасы. Кез келген мантраны, немесе, сөзді қолдануға болады. Бесінші, бүгінгі күн қалай өтеді деп алаңдамас үшін таңертең медитация істеуге тырыс. Сонымен бірге ұйықтан тұрған адамның байланысқа шығуы оңайырақ болады. Алтыншы, егер сен бір мәселе бойынша жұмыс істеп жатқан болсаң, медитация үстінде мақсат қоюға, көмек сұрауға болады. Медитация ғаламнан ақпарат қабылдау. Мақсат қою мен дұға тілеу ғаламға ақпарат жіберу. Мұны істеудің екі жолы бар. Мысалы, мен проблемасы көп жасөспірім ұлыммен не істеуім керек деген сұрақтан баста, және медитация кезінде қандай жауап келетін байқа. Немесе, алдымен медитация істеп арнаны аш, санаңдағы бос әңгімеден арыл, содан кейін айқындық пен байланыс кеңістігінде сұрағыңды қой, және қандай жауап келетінін егер келсе бақыла. Бағытталатын медитация. Әртүрлі хиппилер мен гурулар медитация арқылы саған нұсқау беру үшін көптеген жылдар бойы сансы CD және DVD дискілер жазды, иә. Медитацияның бұл түрін жаттығуды енді бастаған кезде немесе ақыл ойыңды мойын ұсынуға мәжбүрлі қиын болған шақта таңдауға кеңес берем. Олар керемет көмектеседі. Мен оларды кейде бұрынғыдай әсіресе нақты бір нәрсеге назар аударғым келгенде қолданам. Сонымен бірге бағыттаушы медитация орталықтары көп, кейде топпен медитация істеу өте қолайлы. Бұл кезде энергия жақсы сіңіріледі және медитацияда ұзақ отыру үшін тәртіп талап етіледі. Өзің тұратын қалада осындай орталықтардың бар жоғын біл, кейде йога студияларда бағыттаушы медитация ұсынады. Әндету. Ән айту да медитациялық күйге түсудің тамаша тәсілінің бірі. Сен мантраны қайта-қайта дауыстап қайталай аласың, немесе сұрақ қоюдың және мысқылдан аулақ болғың келсе, оны киртан медитация тобында жасаған жөн. Трансцендендік медитацияны қолданып көр, онда мантраларды қайталау және күніне екі рет шамамен 20 минуттан отыруға ұмтылған. Медитация кезінде мен айтарлықтай уайымға берілдім. Айналамда қабырғалардың қалай жойылып бара жатқанын көрдім. Өзімнің ауаға көтерілгенімді сезіндім және эйфориялық жағдайды сезінгенім соншалық тіпті жаным ата бастады. Ұйықтап кеткен шағын тәжірибелер де көп болды, немесе бүкіл сеанс бойы мазасыздандым және түскі асқа не пісіру туралы ойладым. Ал аймаққа толығымен кіргенде керемет, мен аймақтамын деп ойладым. Осылайша өзіме маза бермедім. Бастысы тастамау. Сен аймақта 30 минуттың 1 минутында ғана болсаң да, бұл сенің өміріңді айтарлықтай өзгертеді. Менің ойымша, бізді әртүрлі технологиялар қоршаған және жаңғалақтық өмір салтына айналған қазіргі кезде медитацияның маңыздылығы арта түсті. Биологиялық түр ретінде біздің санамыздың артып келе жатқаны, шынымен сенетін болсам да, біздің зейініміздің кезеңдік ұзақтығы соншалықты жылдам қысқаруы мен таңғалдырады. Күні кеше мен бір адаммен теннис ойнадым, ол SMS келгенде телефон шығарып, ойнап жүріп тексере бастады. Соған қарағанда біздің әлі де толық сөйлеммен сөйлесе алатынымыз таңғаларлық дүние. Медитация сананы дамытудың ең күшті құралдарының бірі. Бұл бізге мынау ессіз әдемі әлемнен демалу үшін қажет сәт. 11-ші тарау. Сенің санаң, сенің жазаң. Ақыл деген
құдірет қойып ішін берер бәріне. Ақылдың сол нақ өзі адам қарамастан әліне. Ой қашауын қолын алып, еңбектен қол үзбеген. Қуаныш пен қайғының ол жонар түрін жүздеген. Шексіз қозғалыстағы осы ту өлу арасы, оның ойын бейнелейтін айна ғана шамасы. Джеймс Аллен, британдық жазушы, өзін-өзі дамытуды уағыздаушы. Бір сәдетке кідіріп, біздің ғаламның жылжымалы құрамдастарымен, математикалық кемелдігімен, химиялық реакцияларымен, қоректік тізбектерімен, тартылыс күшімен және басқа ғажайыптармен соншалықты кемеңгерлігін байқадың ба? Бұл жағына кездейсоқтық емес. Табиғат ғаламдық ақыл оймен жасалған. Жақсы реттелген механизм. Мұнда еш нәрсе ысырап болмайды. Әр нәрсенің өз орны мен мақсаты бар. Және бәрі бұрынғай тұтас дүниенің таңға жайып болмысын жасау жолында таңғаларлықтай тоғыса және үйлесімділікте бірге жұмыс дейді. Басқаша айтқанда энергия көзі өте ақылды. Осы тараудың эпиграфына берілген британдық философ, жазушы және өзін-өзі дамытудың ізашары Джеймс Алланның дәйек сөзінде ақыл деген құдірет қой пішін берер бәріне. Ақылдың сол нақ өзі адам деген жолдар бар. Сонда бізді жасау үшін қолданылған парасатты субстанция біз болып шықтық қой. Оу, мұның қаншалықты керемет екенін түсінесің бе? Міне сондықтан позитивті ойлау қазір өте танымал. Ал түп санадағы теріс негатив сенімдер өте жағымсыз. Міне сол себепті медитация өз ойыңды басқара білу және өзіңді жақсы көре білу өміріңді өзгерте алады. Ой біздің қолымыздағы ең құдіретті құрал. Мен асқан әдемі немесе таңғаларлық бір нәрсе жасай аламын. Біз ой арқылы өзіміздің ақиқатымызды жасаймыз. Сондықтан қазір өмір сүріп жатқан сәтте кез келген иллюзияның жетегінде кету бұл өте арзан дүниеге еру. Сен өз ойыңмен қазір өзің өмір сүріп жүрген ақиқатты жасасаң, демек дәл сол ойдың күші оны өзгерте де алады. Байлыққа жету ғылым кітабының авторы Уоллес Уотлс тамаша айтқан. Қалай ойлағың келсе солай ойлау деген, ақиқат қандай болса да ақиқи ойлау деген сөз. Өзің қалағандай ойлау демек шынай ойлау. Әлемдегі ең жақсы жаңалық осы емес пе? Қазіргі уақытта сенің ақиқатыңның қандай екені маңызды емес, өйткені ақиқат сен барғың келетін жер. Егер сен өз санаңды соған бекітсең, оның нақты екеніне сенсең және үзілді-кесілді іске кіріссең, көп ұзамай солай болады. Міне дәл осы жерге келгенде адамдардың көпшілігінің айтар уәжі бар. Мен қаланың түкпіріндегі үйімде пластик қасық пен консервіленген балық жеп отырмын. Ал сен маған мұны ақиқат емес дейсің бе? Сен мені іс жүзінде Америка Құрама Штаттарының президентімен бірге бассейн жанында демалып жатыр дейсің. Ал бұл шындық па деп келеді. Сонымен егер сен шынымен Америка Құрама Штаттарының президентімен бірге бассейнде демалуды қаласаң және бұған өз ақыл-ойыңмен әрі іс-әрекетіңмен жетуге бел болсаң, бұл ақиқат. Сен жеке коучинг бизнесін құру курсында бір топ адамның бір пәнді қалай оқитынына назар аударып көрдің ба? Бәріне бірдей ақпарат және құрал беріледі. Бірақ біреулері оқуын аяқтап керемет жетістікке жетеді, ал басқалары тақырға отырады. Тіпті олардың бәрін табысқа жетуге, маркетинг саласында керемет компания құруға және бірден нәрсені істеуге деген ұмтылыс ниеті бірдей болса да, ой өрісі дұрыс адамдар ғана табысқа жетеді. Өзін жетістікке жетемін деп санайтын адам, өзіне және өз өніміне сенетін адам, адамдардың өмірін жақсартқысы келетін, ұмытпайтын адам жетістікке жетеді. Сондай-ақ түп санасында ешқандай тежегіш наным сенімі жоқ адам да сол санатта. Өзін эксцентрик деп санайтын, немесе жұрт өзін мезі қылатын және ашуланшақ деп ойлайды ау дегеннен, қорқатын, өзін жетістікке лайық емеспін деп санайтын, немесе оған қол жеткізетін сенімсіз адамдардың сы алға басу екі талай. Сенің ойың, сенің нақты өміріңнің қандай боларын анықтайды. Сондықтан оны өзгерткің келсе, алдымен сенімінді өзгертуің керек. Мәселе мынада. Адамдардың көбі өз наным сенімін қызбалана қорғайды. Ал әдетте басқа пікір бар екенін меңзесең болды, ашуланып шыға келеді.
мен саудада ештеңе түсінбеймін, менің үнемі жоғым болмайды, мен ұшақпен шуға қорқам, неке ұзаққа бармай бұзылады, менің аяғым әдем емес, мен қайыршым. Сен немене мені өтірікші деп тұрсың ба? Маған ғашық жігіттер ізімнен жүгіріп жүрген көріп тұрсың ба? Жоқ, көріп тұрған жоқсың. Сен менің тізімдегі мысықты көріп тұрсың. Өйткені мен адамдармен араласа алмаймын, ақиқат осы. Және әрдайым солай болып келді. Иә, бұл сенің шындығың. Сен қаншалықты солай ойласаң, соншалықты солай болады. Сондықтан теріс ойлауды тоқтат болды. Әлі жоқ нәрсеге сенуге батылың жеткен сәттен бастап, сен үшін ақиқат өзгере бастайды. Қайтадан тыңдаш. Әлі жоқ нәрсеге сенуге батылың жеткен сәттен бастап, сен үшін ақиқат өзгере бастайды. Төмендегі мәтін өте маңызды. Ендеше оған барынша мұқият назар аударуды өтінем. Ең алдымен өз ойыңды өзгертуге тура келеді. Сонан соң дәлелдер пайда болады. Басты қателік неде десек, біздің керісінше әрекет етуімізде. Оның шындық екеніне сенуден бұрын дәлелді талап етеміз. Бізге бірінші сенім керек, содан кейін дәлел болады. Есіңде болсын, сен қалағанның бәрі бар. Оны көру үшін жай ғана өзіміздің қабылдауымызды өзгертуіміз керек. Жарайды, жарайды, мен Америка Құрама Штатының президентімен бассейнде отырғаныма сенем. Әрі қарайшы, жай ғана оған қоңырау шалайын ба? Немесе ақ үйге тәпішке киіп, мойныма сүлгі салып кіріп барайын ба? Сен қадам жасап, әлі жоқ нәрсеге сенген кезде, саған қалаған нәрсенің қалай болатынын білу міндетті емес. Мәселе сенің ақиқатыңды түбегейлі өзгертуде, бірақ бұл өзгерістің әдісі сенің қазіргі саналы түрде ұғынуыңнан тыс жатуы мүмкін. Сен қалай болатын емес, не болатынын білуің керек. Сондай-ақ кез келген жолды ашуға және қабылдауға дайын болуға тиіссің. Өз ойыңды мақсатқа бағытта, қолыңнан не келеді? Соның бәрін істе. Оның болатынына өзіңді сендір, мүмкіндіктен айырылып қалма. Бір клиентімнің оқиғасын айтып берейінші. Ол Тосканаға барғанда сатылып жатқан үйді көреді. Ол кезде бұл әйел бармен және ақын болатын, тіпті Тосканалық вилла сатып алмақ түгілі, Италияға билет алатын ақшаны әрең жинаған ғой. Бірақ ол соған қарамастан үйді барып көреді және сол жерді қатты ұнатып қалады. Бұл өзінің үйі екенін жүрегі бірден сезеді. Ол сондай-ақ шотында көк тиыны да жоқ екен білет. Солай бола тұрса да ол қожайынан үйді сатылымнан алып тастауды өтінеді. Өйткені сол үйді сатып алудың жолын табуды көксейді. Осыдан кейін ол әбден есімнен айырған шығарым деген оймен елге қайтып келеді. Алайда біраз уақыт өткеннен кейін есін жиып, бір идея табылып қалар деген оймен таныстарына кеңес сұрайды. Ал олар болса әйелді сақтандыра бастайды. Шетелде тұруға байланысты барлық қиындықтарды айтпағанда бұл үлкен жауапкершілік. Менің білуімше біздің соңғы кездесуімізде итальянша сөйлей алмайтынсың. Ол елдің азаматы емесің. Жылжымайтын мүлік елге туден хабарың жоқ. Тіс дәрігерінде тісіңді ағартуға мүмкіндігің болмай тұрып, несиені төлеуді қалай жоспарламақсың және тағы да басқалар. Дегенмен ол ойынан бас тартпайды. Үйді сатып алу мүмкін емесін дәлелдеген барлық уәжге қарамастан, бұл өз үйі екеніне сенеді. Оның ақиқаты осы болды. Ақырында онымен әңгіме арасында біреу үйді сатып алуға ақша жинау үшін белгілі бір уақытқа алдын ала жалға беру туралы идея алады. Айтады, жалға алушылар жалдау ақысын бір жыл бұрын төлей алады, ал оған ол үйдің ақысын төлеп біткенше жалға беру қажет болады. Іс бітті. Егер осынау ұзақ әңгімені бір сөйлемге қысқартсаң, ол былай естіледі. Алғашында ол мұндай нәрселердің заңсыз екенін білді, сөйтіп жоспарлауға қайта оралды, миллиондаған басқа идеяны сынап көрді, оның шынымен заңсыз емес екенін түсінді, содан кейін ол қажетті жалға беру мерзімдерін сатты, белгілі бір соманы қарызға алды, ақырында міне бірнеше жыл бойы сол вилланың иесі атанды. Енді тағы біреуін сатып алуды ойлап жүр. Өміріңді өзгерткің келсе, өз ойыңды жеңе білуге тиіссің. Альберт Эйнштейн орында айтып кеткендей, біз құрған әлем біздің ойлау процесіміз. Ойыңды өзгертпестен оны өзгерту мүмкін емес. Міне, сенің ақыл ойыңды кім басқаратынын көрсетудің кейбір тексерілген және сыналған жолдары. Бірінші, сұра, сұрасаң береді. Үніңді өшір, аймаққа кіріп, энергия көзімен байланысқа шық.
басыңдағы бос сөздерден құтыл және энергия көзі боп саналатын алып ойлау субстанциясына өзің қалаған іс туралы ойды жеткізу үшін таза бос кеңістік құр. Әдемі де таза кеңістікке сыпайы түрдегі айқын хабарлама жіберіп, қалағаныңды сұра. Осылайша манифестация процесін баста. Екінші, қалауың орындалғандай күйде бол. Сен бір нәрсені жан тәніңмен қалайсың делік, оған қол жеткізетініңе ешбір дәлелің болмаса да, бәрібір оған сен. Тілегіңе жеткенше осы қалпыңнан тайма. Өзіңмен қарсыласа отырып осылай істе. Қалауың орындалып қойғандай күйде бол. Егер Америка Құрама Штаттарының президентімен бассейнде шомылуды қаласаң, еркін әлемнің көшбасшысымен бассейнде демалған адамның не туралы ойлайтын туралы елестет. Енді өзіңе бассейнде шомылуға костюм сатып ал. Онымен не туралы сөйлесетініңді ойла. Бас қолбасшыға көрсету үшін үлкен шатқалға барған сапарыңда бірге суретке түс. Бұл оқиғаға дайындал. Өзіңе бұл болып жатыр деп айтып қой. Болып жатқандай әрекет ет. Бұған көмектесетін адамдарды кездестіретін жағдайларды іздестір. Мақсатқа жетелейтін мүмкіндіктің ешқайсынан айырылып қалуға тырыс. Өз түсініңмен өмір. Тамақтан, ұйықта және тыныс ал. Мейлі қазір өзіңді жынды сияқты сезінерсің, алайда президент пен Марко Поло рөлін ойнаған кезеңде сенде мұндай сезім болмайды. Үшінші, айналаңның бәрін өзгерді. Егер сен қазіргі дейін әлдеқайда жоғары және шақыратын өмір салтын қаласаң және оны жатпай тұрмай елестетсең, үйіңе келген сайын басыңда Сенфорд және ұлы саундтректі ойнайтын болса, мұндай ойды сақтаудың қиындығы айтарлықтай. Сондықтан сен қалаған өзгерісті ол болмай тұрып ойланатын және елестететін болсаң да, қазіргі өміріңді жақсарту үшін барлығын істе. Үйдің қабырғаларын қайта боя, тәртіпке келтір, жаңа жиһаз сатып ал, немесе ескілерін жөнде, қоқысты лақтыр, бөлмелердің ауасын тазарт, және қабырғаларға шабыт беретін суреттер іліп қой. Бұл жоғары жиілікті сақтауға көмектесіп қана қоймайды, сонымен бірге ғаламға сенің еріккеннен емес барынша тырысып жатқаныңды ескертеді. Енді қалай істейім деген сұрақ бойынша қосымша нұсқауларды күтесің. Төртінші, визуалдау тақтасын жаса. Біз образбен ойлаймыз, егер біреу боянған бие десе, сені бірден қызыл ерінді жылқының бейнесін елестету мүмкін ғой. Ойыңды қалаған заттармен және мазалап жүрген ойларыңмен толықтыр. Ұшық қиырсыз бассейні бар армандаған үйің, сүйіктің мен жағажайдағы демалыс, жергілікті кітапханада балаларға кітап оқуды үйрету үшін ерікті болып жүрсің, қаладағы достарыңмен бірге шексіз көңіл көтеріп жатырсың. Бұл өте күшті құрал. Өйткені ақыл ой бұл образды бірден энергия көзіне жібереді. Ал ол сенің өміріңе қажетті нәрсені тарту процесін бастайды. Өміріңде көргің келетін жерлердің, адамдардың, заттардың және тәжірибелердің суреттерін қиып ал, оларды тақтаға жапсыр және көзге түсетін жерге іліп қой. Мен адамдардың осы тақта арқылы үлкен нәтижеге қол жеткізген көрдім. Олар тақтаға сурет ілінген үйді, жиһазды немесе жұмыс орнын ең ұсақ бөлшектеріне дейін сипаттайды. Иә, бұл сандырақ, бірақ сонымен бірге бұл өте қарапайым жаттығу ғой. Орындап көр. 5-ші, жаныңа өзің сияқты ойлайтын адамдарды жина. Ызыңдауықтармен, пессимистермен, скептиктермен, жылауықтармен, теріс ойлы және өмірге ренішті адамдармен араласу позитив ой кеңістігінде қалғысы келетіндер үшін күрделі жол. Санасы тар, ойы төмен адамдардан аулақ бол. Мүмкіндіктің шексіздігін нақты ақиқат ретінде көретіндермен қарым-қатынасты баста. Айналаңа өзіңнің үлкен идеяларын жүзеге асыратын, әлемге оң өзгерістер енгізуге қадам жасаған және әлемде өздері қол жеткізе алмайтын бір нәрсе бар деп ойламайтын адамдар жина. Саналы таңдау жаса. Ал егер сен терең ойлайтын бірде бір адамды білмесең, жаңа достар тап. Егер сен менің айналамда бірде бір ондай адам жоқ деп шешсең, бұл сенің ақиқатың. Өмірің шындығы болады. Және өміріңді өзгертер кез келген әрекетіңе сәйкес ерінг береді. Бір нәрсені қалай істесең, қалғаны да солай болады. Бойыңда заңғар үйлерден бірақ секіруге қабілетті сезім тудыратын адамдарды ізде және тап. Кіммен танысқың келетінін анық елестет және сондай адамдармен кездесуге күш сал. Ғаламнан сені солармен кездестіруін талап ет. Олар демалуға баратын жерлер, немесе олар айналысатын іс-әрекеттер туралы ойлан. Және сол ортаның бір мүшесі болуға тырыс. Өз ақиқатымен өмір сүретін, қиялға бай, шабыт беретін адамдарға жақын бол. Бұл өз өміріңді түбегейлі өзгертетін ең жылдам амалдардың бірі. 6-ші, өзіңді жақсы көр.
озық идеяларың болмаса да.